Бүгін Лондон төрінде 60 келі салмақта қазақстандық былғары қолғап шебері Ғани Жайлауов келесі кезеңге өту үшін кубалық Ясни Толедо Лопеспен жекпе-жекке шығады. Бостандық аралының боксшысы осал емес, сондықтан шаршы алаңда жеңіске жету үшін Ғаниға біраз тер төгуге тура келеді. Спортшының жерлестері бұл бәсекеде әулиеаталық боксшының асығы алшысынан түсетініне кәміл сенеді. Біздің Ғани мықты, жайлауып жерге қаратпайды деп ұрандаған жамбылдықтар бүгін Тараздағы Бақтияр Артаев атындағы бокс сарайына жиналды. Жамбылдық спортшылар, сала ардагерлері, қала тұрғындары мен қарапайым жанкүйерлер әулиеаталық өрімнің Лондонда міндетті түрде топ жаратынына сенімді. Мен өзім сенем Ғанидің жеңіске жететініне. Өйткені егер жеңіске жетпейтін жігіт болса, ол алдындағы жекпе-жектерді ұтпайтын еді. Қазір оның әрбір жекпе-жекке өзін шыңдайтындығы, өзін дайындайтындығы және жанындағы екі олимпиаданы көрген жаттықтырушы Нұрлан Ақырбековтің тәжірибелігі және күніге телефонмен хабарласып ақылдасып атқандығымыз бар. Сондықтан бүгін Ғани жеңіске жетеді деген үміттемін. 1980 жылғы Мәскеу олимпиадасынан кейін 4 жылда бір келетін әлемдік додаға жамбыл бокс мектебінің түлектері міндетті түрде қатысып келеді және осыған дейін жеңіс биігінен көріне білген. Биылғы олимпиадада да жайлауып Серік Қонақбаев, Болат Жұмаділов, Ермахан Ибраимов, Бақтияр Артаевтер секілді тұғырға шығып, туымызды әлемге желбіретіп келуіне жерлестер тілектес. Құдай қаласа, біз енді үлкен сенімдеміз. Жайлау, Ғани Жайлауов осы финалға, ақтық ойынға жолдама алады деген үлкен сенімдеміз. Себебі бұл олимпиадалық циклді өткен бала өте жақсы бабында қазір. Енді үлкен жаңа біздің Қазақстан еліміздің туын үлкен байрақтан көтеріп, Құдай қаласа, жаңағы 6 медальға 7 медальды қосады деген үлкен ниетпен сенімді ақтайды деген ойдамыз. Жамбылдықтардың бұл тілегі Лондондағы қазақ спортшылар жүрегіне қалайда жетеді дейді жанкүйерлер. Бүгін күллі Тараз тұрғындары түні бойы дарынды ұлдарының шаршы алаңға шыққанын теледидардан тамашалайтын болады. Нұржан Мергенбай, Елдар Байділда, Қазақстан ұлттық арнасы, Тараздан.